Шәкірт пен ұстазды біріктіріп тұрған кеме ол мектеп. Менің жүрегімнің мектебі. Ақмола облысы, Жақсы ауданы, Жақсы ауылының номер 2 жалпы орта білім беретін мектебі даналардың түлеп ұшар тұғыры, талантын шыңдар білім ордасы. Жақсы ауылының мектебі біліммен тұрған көктеп, шәкірттері топ жарып, шыңға жетпек. Алашты арманына жеткізетін елімізде көш бастап тұрған мектеп. Менің жүрегімнің мектебі өз отанын, туған жерін сүйетін елжанды, саналы, бәсекеге қабілетті ұрпақты тәрбиелеуге бағыт алған. Мен заманауи педагог ретінде өз мектебім үшін жауаптымын. Бұл өмір заңы, менің ұстаздық борышым.